Кеше Астанада өз үйінің кіреберісінде журналист Ирина Бекетова кісі қолынан қаза тапты. Осы қылмыс бойынша оның танысы 34 жастағы күдікті іздестіріліп жатыр. Қазір құқық қорғау органдары қаскөйді қолға түсіру шараларын жүргізуде. Алдын ала мәлімет бойынша ер адам құрбанын өлімшетіп сабаған. Айта кетейік, марқұм Қазақстан темір жолшысы газетінде 10 жыл қызмет атқарған. Жуырда жұмыс орнын республикалық интернет порталдардың біріне ауыстырғаны белгілі. Полиция қызметкерлері қазір отанда 34 жасар қала тұрғынын анықтады. Ол күдікті болып саналады. 37 жасар қала тұрғынын соққыға жығып, артынан өлімге әкеліп соққан фактісі бойынша қазір отанда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Күдіктіні ұстауға барлық әрекеттер қолданылуда, тиісті сараптамалар тағайындалды. Қысқаны дене жарақатын салып, оның салдары к сожалению, вот на мой взгляд. Менің ойымша, бұл қылмысты ашу үшін кәсіби мамандар айналысқан жөн. Соңғы уақытта елімізде осындай жағдайлардың жиілеп кеткені өкінішті. Құқық қорғау органдары өз қызметін тиісті деңгейде атқармай отыр деп ойлаймын. Марқұмның тума-туыстарына ортақ қайғымды білдіремін.